Сәлеметсіз ба? Отыра бойында. Алдарым қалай? Кемелмек. Анталарым ше? Қаша. Сабаққа дайындықтарың қалай? Тамаша. Балалар, біз өткен тақырып қойша, біз өткен әріптерді, дыбыстарды еске аламыз. Дауысыз дыбыстар, дауысыз дыбыстар, бір бірінші сыныпта өткен сияқты. Біз бүгін осы тақырыптардан қысқаша шоу жасаймыз. Қане, қазақ тілінде неше әріп бар? Қазақ тілінде 42 әріп бар. Тамаша. Дыбыс нешеге бөлінеді? Қандай? Дауысыз дыбыстар. Тамаша, келе ғой. Дауысты дыбыстар қандай текшемен белгіленеді? Дауысты дыбыстар қызыл чекшемен белгіленеді. Тамаша. Нұрай, біз дыбысты не істейміз? Естейміз. Айтамыз. Айтамыз, келе ғой. Ал, Али, біз әріпті не істейді екеміз? Біз әріпті көреміз, жазамыз. Тамаша. Дауысыз дыбыстар қандай текшемен белгіленеді? Дауысыз дыбыстар көп текшемен белгіленеді. Жарайсыңдар, балалар. Тамаша. Ал балалар, біз мына суреттерді біз кімдерді көріп тұрмыз? Ғарыш кемелерді көріп тұрмыз, иә? Ғарыш, біз ғарышқа, біз немен ұшамыз? Зымыранмен. Зымыранмен ұшады дейміз. Қайда ғарыш келе жатыр, жалпы мына кісі кім екен? Юрий Гагарин. Тоқтар Әубәкір, Айдар Айымбет. Бұлар кімдер екен, балалар? Ғарыш кемелер. Бізде алда қандай мереке келе жатыр? Ғарышкерлер күні, ғарышкерлер бізде қашан болады? 12 сәуір. Енді балалар айтыңдаршы, ғарышкер болушымыз қандай қасиет болуымыз? Қандай қасиет болу керек? Әлі айта ғой. Мықты. Мықты және ержүрек және біз қадалы баты. Баты болу. Енді балалар, ғарышкер деген сөзде біз қандай әріп естіп тұрмыз? Қайда бұлға бөлекше қайда балалар, біз бүгін ғарыптың қалай жазылып келгенін біз өткен тағы бірінші сыныпта өткен сияқты тағы да бір еске аламыз, иә? Қайда ғарыптың біз қазір бас батыры болады және оның жас батыры болады. Бас батыры көбіне қайда кездеседі? Тақта. Тақта кездеседі, ал біз қазір сіздерге жас батырмын деп. Енді бағытта қараймыз ғарыптың қалай жазамыз. Міне, яғни бұл біздің ғарыптың үлкен әріпі, екінші әріпі, иә? Қазір сіздердің ақылдарыңа тұрған ғарыпқа ғ әріпін. Партаға дізі отырамыз, қаламдарымызды алып, әдемдеп тұр ғ әріпін жазамыз. Жаза қойды, басқа әріпті. Тек болады сұрап. Иә, әдемдеп тұр, жазамыз. Балалар, мына суреттерге қараймыз, келесі тапсырма бізде. Сендерді міне мына жерде ақ зымыран көрпісің және көк зымыран көрпісің. Мына жерде ғ әрпіне басталатын, ғ әрпі ортасында тұратын сөздер, суреттер бар. Сол суреттерді апарамыз. Яғни мына ақ зымыранға сендер апарасыңдар. Ғ әрпінен басталатын сөздер, яғни суреттерді апарасыңдар. Мына жерге ғ әрпі ортасындағы сөздерді апарасыңдар. Түсінді ма? Қане, кім тақтарға шығады? Әлі шыға ғой. Иә. Ол ғарыш. Оны мен ақ зымыранға қойдым. Тамаша. Отыра ғой, келесі кім? Құдайлы шыға ғой. Келесі. Бұл не? Құдайлы айта ғой. Сағат. Сағат деген ғарыпқа қай жерде кездесіптір? Ортасында. Ортасында қайда қаласың? Көк. Иә. Келесі. Айсана шыға ғой, келе ғой. Бұл ғарыш. Иә. Ғ әріпті алдымда, сондықтан мен оны ақ зымыранға апарамын. Иә, тамаша. Келесі ғой. Келе ғой. Бұл да ғарыш. Бұл ғарышты мен көк зымыранға қоямын. Себебі ғарыпты қай жерде орналасқан? Арасында. Иә, арасында алынған қызында отыра бар. Жарайды. Ғарыптарды балалар, мына біз экранға қараймыз. Мына тақпақты бірінші біз әріптарымызды дұрыстап қарап аламыз, оқимыз, жаттаймыз. Сол жаттағанымызды біз мынау параққа, сендерге тапсырма берілген параққа сендер соны жаттап жазасыңдар. Естідік па? Қане, барлықтан экранға қараймыз. Мен ғарышкер боламын, аспан асы, аспан арайын, саған жиі қараймын. Мен ғарышкер боламын. Осыны барлықтан қарап алыңдар жаттап. Қақыледі. Қыдырайлы айта ғой. Мен ғарышкер боламын, аспан аспан арайлым, саған жиі қараймын.
Мен ғарышкер боламын. Өте тамаша. Сіздерге үшінші тапсырма, яғни біз ғарышкерлер туралы айтатынбыз, балалар, мен ғарышкер боламын атты шағын эссе жазамыз. Парақтарымызды аламыз, қаламымызды аламыз, мен ғарышкер боламын атты эссе жазамыз. Қаламдарымызды ала қоямыз, иә, бастаймыз. Өздерін шағын эссе жазамыз. Мен ғарышкер боламын. Болғандарыңыз, қолыңыз, өзіңіз, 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 өзі